Дәл осы уақытта Шымкенттің басқа бір тұсында мас жүргізуші ұсталды. Тәртіп сақшылары Toyota автокөлігін тоқтатып, жүргізушінің құжаттарын тексеру кезінде оны ішіп алған болуы мүмкін деген күдікпен сот наркологиялық сараптамаға алып келеді. Ал жүргізушінің өзі ішкен жоқпын дейді. Менің заңсыз ID нөмірмен протокол оформлен етіп жатыр. Не үшін ұстады сізді? Барлық істеп жатқан тірліктерінің барлығы дұрыс емес. Жоқ, сіз не үшін ұстады, маған айтыңызшы. Қазір рейд жүріп жатыр, білесіз ба? Білемін. Рейд тоқтатылды. Ішіп алғансыз, иә? Ішкен жоқпын. Ішпеген ба, кім? Автокөлікті басқардыңыз ба? Басқардым. Автокөлік басқару кезінде тоқтаттық па сізді? Автокөлік басқару кезінде тоқтаттық қой, дұрыс па? Содан кейін сізді экспертизаға алып барып, спирт ішімдігін ішкеніне күдікті болуына байланысты. Экспертиза бойынша, қорытындысы бойынша. Идеяның нөмірін жазып алдым. Ол жазылды. Жеңіл дәрежелі алкоголь ішімдік ішкені анықталды. Сол себепті хаттама толтырамыз. Дегенмен сараптаманың нәтижесінде бұл кісінің жеңіл дәрежедегі мас екені анықталған. Сондықтан полицейлер оның үстінен әкімшілік хаттама толтыра бастады. Тағы бір құжатты тексеру үшін тоқтатылған жүргізуші инспекторлардың нұсқауына бағынбаушылық танытады. Ол жол жүру ережесін бұзғандықтан көлігі ақылы айыптұрағына жеткізілуі тиіс. Дегенмен кілтті бірден инспектордың қолына бере қойған жоқ. Өгі, білмейді қалды. Тағы бірден автокөліктің бірінші маған автокөліктің кілтін берді. Автокөліктің берді маған. Азамат. Жоқ, өгі. Кешір, мен сізге айтып тұрмын. Кешір, автокөліктің кілті деймін. Азамат, автокөліктің кілті деймін. Ақыр соңында жүргізуші кілтті полицейлерге беріп, оның үстінен әкімшілік хаттама толтырылды. Таяуда жол-патрульдік полициясының қызметкерлері рейд ұйымдастырды. Инспекторлар бірнеше экипаж болып топтасып, Қонаев даңғылының бойында күшейтілген режимде жұмыс атқара бастады. Тәртіп сақшылары ешқандай көлікті таңдамай, кез келгенін тоқтатып, жүргізушінің құжаттарын тексеріп жатыр. Мұның себебі, дейді полицейлер, әсіресе түнгі уақытта көлікті қауіпсіздік белбеуін тағынбай және тиісті құжатсыз басқаратындар көп кездесуде. Оған қоса ішіп алып, рөлге отыратындар да жетіп артылады. Міне сондықтан бұл рейд осындай құқық бұзушылықтарын алдын алуға бағытталып отыр. Тәртіп сақшылары алдағы уақытта бұндай рейдтер жиі ұйымдастырылады дейді.